Ақтөбе Алматы облысының Қаратал ауданында орналасқан ірі темір жол торабы. Іргесі 1930 жылдың басында Түрксіб темір жолының салынуына байланысты қаланған. Дәл осы кезең қазақ даласына орасан зор оқиғалар әкелді. Сол оқиғалардың үнсіз куәсі осы станцияның қасіретті тарихы жайлы публицист, ағартушы Бейімбет Майлин жазыпты. 1931 жылдың 9 наурызында «Еңбекші қазақ» газетіне басылған мақала Үштөбе станциясында ұлы орысшылдық өршіп барады деп аталған. Оның ұзын ырғасы мынадай. Түрксіб темір жолы бойындағы Үштөбе станциясында 613 адам жұмыс істейді. Соның 34-і ғана қазақ. Өзгелер өктемдік жасап, қазаққа күн көрсетпейді. Мысалы, Алматыға тартып бара жатқан пойыздың Фердман деген машинисі көк көзіп деген қазандықшы қазақты сабап, айдалада отарбадан түсіріп кетеді. Станса бастығы Чернышев деген итте болғанша иесінде болсын деп, көгеріп деген қазақтың пальтосын сыпырып алып, орыс темір жолшыға кигізеді. Теміров деген жұмысшы бұрында бұраудан қолы өсіп, жақын жердегі үйшікке кіріп жылынады. Ол жерде жайланып отырған орыс жұмысшы мұны жақтырмай сабап, темірмен ұрып, Теміровтің тісін қағып алады. Ал Корнецкий деген машинист көмекші қазақтарды паровоздан лақтыруды ермек етіпті. Мақала соңында жолаушы деп қол қойылған. Біз қазақ журналистикасының тарихынан ол кезеңде Ілияс Жансүгіров Матай, Әлихан Бөкейханов Қырғазағы, Мұхтар Әуезов Қоңыр, екеу деген біркеншек есімдерді қолданғанын білеміз. Ал жолаушы деген атпен мақала жазған алаштың ардаулы Бейімбет Майлин болатын. Түрксіб Сібір темір жолының салынуына үлес қосқан қазақтың қос қайраткерінің есімін айрықша атаған жөн. Біріншісі темір жол торабын салуда басшылық еткен қоғам қайраткері Тұрар Рысқұлов. Ол үкімет комиссиясының төрағасы болған тұста 6 жылға жоспарланған темір жол құрылысын 3-4 жылда аяқтап, оның пайдалануға берілуін ұйымдастырған. Екіншісі Тұрар Рысқұловтың жетекшілігімен Түрксіб темір жол құрылысы жұмысын жүргізген қазақтан шыққан тұңғыш инженер Мұхамеджан Тынышбайұлы. Мұхамеджан Тынышбайұлы, халық игілігі мен ұлт тәуелсіздігі үшін осаршылдыққа қарсы батыл үн көтерген қоғам қайраткері. Ол 1890 жылдың 14 тамызында Верни қаласындағы ерлер гимназиясына оқуға қабылданады. Кейін оқу орнын үздік бітіріп, 1900 жылы император Александр I атындағы жол қатынасы инженерлері корпусы институтының студенті атанады. Сол кездің өзінде оппозициядағы партияларға мүше болып, түрікшілдік және мұсылмандық қозғалыстарға қатысқан. Баспасөзде отарлық билікті сынаған мақалаларда жарық көріп тұрды. Оның негізгі қыры техникалық маман екендігі. Мұхамеджан Тынышбаевтың болат жолдың негізгі салушысы әрі жетекші маманы болған мұрағат деректері растайды. Бұл кісінің бастамасыменен Қазақстандағы темір жолдың өтетін станцияларының негізгі жолдары сызылған болатұғын, яғни көлік коммуникациялық бағытты қалай темір жолдың келуі барлық осы кісінің сызба нұсқасы арқылы жарияланады. Бірақ біздің Жетісу өңірі, соның ішінде қазіргі Қаратал ауданы Үштөбе қаласына темір жолдың келуі Совет өкіметінің орнауымен байланысты. Совет өкіметі Қазақстан даласында бірден орнаған жоқ. Яғни Совет өкіметі мойындамаған ірі-ірі уездер, ірі-ірі елді мекендер болды. Соның қатарында Жетісу облысын алуға болады. Совет үкіметі қазақ даласына қысыммен келді. Соның нәтижесінде халық шығыны да көп болды. Себебі Қазақстан орталықтың жоспары бойынша тек шикізат көзі болып қалып қойған, ал темір жолдың не үшін салынғанын жергілікті жұрт түсініп білмеген. Темір жолдың басты мақсаты, жаңа айттық, Қазақстанның экономикасын көтеруіміз, орталықта салынып жатқан әрі индустриялық іргелі зауыттар, кәсіпорындар бар ғой, соларға Қазақстаннан шикізат тасу. Осы ең басты мәселе болды. Қазақстаннан азық түлік тасу, ет тасу, астық тасу. Осындай мәселелермен Түрксіб қатты айналысты. Түркістан Сібір жолының барлық мынау темір жол станцияларында сол кезде ет дайындайтын, мал соятын алаңдар жасалды.
малды станцияларға айдық біледі. Сол жерде малды жығып, сойып, оның етін Мәскеуге, Ленинградқа, әрі-әрі қалаларға, мынау Сібір қалаларына, әрі-әрі индустрия орталықтарына жөнелтіп отырды. Түркістан Сібір жолында пойызға жабысқан аштар, аш қазақтар Сібір өтіп кетті. Сібірде өте көп қазақ басқындар болды. 1928-1932 жыл. Бұл қазақ тарихында жазылмас жара қалдырған, ақтаңдақ кезеңдерге толы уақыт. Атымтай Жомарт байлар мен қалталы деген қазақты лек-легімен байшыл, ұлтшыл деген ұғыммен кулак деген желеуіт тағып, жер-жерге айдаған кезең. Мал-мүліктері түгелдей тәркіленгеннен кейін, қараша халықтың тұрмысы қарайып, жаппай ашаршылыққа ұшыраған кез. Мына мәліметке қараңыз. Құпия сақталуы тиіс. Кәсіподақ комитетіне хат Алматыдан. 28 қазан күні Қаратал ауданындағы күріш совхозында жүргізілген тексеріс нәтижесін біріккен мемлекеттік саяси әкімшіліктегі Акулов пен Мироновқа жіберген хабарлама бойынша. 1928 жылғы кәмпескеде аша тұяқ қалмасында 800-дей ауқатты әулетті ит жеккенге айдады. 20 миллиондай малды Ресейге жіберіп, қырып құртқан большевиктер коллективизацияны мандытпады. Сүйек саяққа, темір терсек, жылан бақа, тағы басқа болмайтын нәрселерден салық жинап, елді ағыр етті. Мал басы тағы 20 миллиондай кеміді. Қаратал күріш совхозының басшылары бала шағаға талға жау болсын деп амалдаған қорды. Тіпті егістікте қалып қойған әр масақты жинатқан, үйілген маяларды тінттіріп, сабанның әр талын тексерген. Қамбадағы 8539 центнер астықтың 5557-сін ғана өткіздің деп адамдарды жазалаған. Аш қалған ауылдасын аман сақтап қалғысы келгендер коррупционер атанған. Тұтас Қазақстан сол секілді Қаратал өңірі де осындай күйде болған. Байғұс қазақ қайда барсын? Көнді. Бейімбет Майлиннің мақаласында Үштөбе стансасындағы 613 жұмысшының 34-і ғана қазақ болғаны олардың күнін итке берместігі туралы ашық жазылған. Жұмыс сұрап келгендерге станса басшысы әжетхана тазалатып, басқа жұмыс сұраса жекіріп қуып шығатын. Ал бұл кезең жетсуда ашаршылық үдеп тұрған уақыт еді. Жаппай ашаршылықтың салдарынан Қазақстанда төңкерістер көтеріле бастады. Яғни Жетісу облысында сол уақытта түрлі толқулар болды. Олар сол елді мекендегі батырлардың, даңқты тұлғалардың аттарын ұран қылып, жаңа кеңес өкіметіне қарсы советтік билікті, саясатты қолдамауға қарсылықтарын білдіре бастады. Соның айқын анықта көрінісі осы Үштөбе өңірінде өтті. Иә, Қаратал өңірінен басқа Сарқанд, Ақсу, содан кейін Балқаш өңіріндегі халық та көтерілістерге шыға бастады. Бұл төңкерістер бірнеше айға созылған. Өйткені Жетісу жерінің табиғаты, атап айтсақ, тауы, қалың орманы, батысындағы құмы мен шөл даласы халықтың жасырынуына қолайлы болған. Сондықтан олардың негізгі топтарын ұстап алу өте қиынға соқты. Балқаш ауданында болған көтерілісте 1930 жылы көктемде көтерілген халық ауданның орталығын басып алды. Ондай жағдай Сарқандта да болды, Қараталда да болды. Сөйтіп ауданның орталығын басып алып, ана аудандық атқару комитетінің аудандық үкіметтің кабинеттерінен қағаздарды алып шығып өртеп, Лениннің, Сталиннің суреттерін өртеп, аудандағы белсенділерді қамап ұстап алып, шолақ белсенділері яғни, кеңес үкіметінің жергілікті өкілдері. Халық аудан көлемдерінде кеңес үкіметін құлатты. Мынау Ақсуда, Қараталда, Сарқандта, Балқашта. Осындай жағдайда жан жақтан әскер шықты. Негізінде Талдықорғаннан шықты әскер. Талдықорғаннан шыққан әскермен қатар әрбір аудан орталықтарында
жақын өндіріс орындарында, теміржол станцияларында коммунистік отрядтар деген отрядтар құрыла бастады. Ол отрядтарға жас комсомол мүшелері күші болды. Балқаш ауданы нөмірі бірінші ауылдың қауымынан Шоқпар ауылының азаматтарына. Біз өзімізде көтеріліс ұйымдастырудамыз. Құдайдан сәтті аяқтасын деп тілей. Түсіп жатқан мәліметтерге қарағанда Шұбарда, Қарасалда және Талдықорғанда барлық жерде біздегідей көтеріліс басталыпты. Қопалы қозғалысы өзінің ықпалын барлық жаққа таратты. Бізде тұратындар және бізден төменгі нөмірі бірінші, екінші, үшінші және оныншы ауылдар Ақкөлді алды. Енді қол қусырып отыруға болмас. Үндеу жазып, төменгі және жоғарғы жақтағы халықты көтеріліске қосылуға үндеңдер. Барлық халықты кеңінен хабардар етуге қажет шаралар қолданыңдар. Арғы бетте тұрған ағайын бізге хабар айталды. Бізге Қарасал ауданынан екі қашқын келді. Және олардың айтуынша, қоғалы мекені қолымызда. Енді босқа отырудан еш пайда жоқ. Халық арасында үгітті жүргізіңдер және күшейтіңдер. Бір сөзбен айтқанда босқа отырмаңдар. Бұл хат нөмірі бірінші ауылдағы қауымнан өздерінің ағайындарынан жазылды. Осы бір жапырақ хаттан қазақ арманы есіп тұр. Кейін Ақкөл көтерілісі деп тарихқа енген, бұл майдан да жаншылған. Алматы облысындағы көтерілістердің тез басылуына теміржолдың іске қосылған бөлігі себепкер болды. Семей, Алматыдан шақырылған атқыштар бригадасы отарбамен жедел жетіп, Үштебе, Айнабұлақ секілді станциялардан барлауға шығып көтерілісшілерді жойып отырды. Елдің еңсесін жиғызбады. Қарға тамырлы қазақтың дәрмені жеткені Қытайға қашқан. Мәселен, 1930 жылдың көктемінен кеткен 29525 түтіннің әр қайсында 5 жан бар деп есептесек, 6-7 айда шекара асқан қазақтың саны 150 мыңға жетіп жығылады. Ол қашқан қазақ, ал өлген қазақ ше. Мына Аягөз станциясының бойында, мысалы үшін, бері қарай Түрксиб деп жаған мақтап отырмыз. Түрксибте бері қарай жүрген жолдың екі жағындағы шұңқырлардың бәрі адамның өлігіне тола болды. Шұңқырлардың адамның өлігіне темір жолдың екі жағындағы шұңқырлар бар ғой. Ойпауыттар. Солар адамдарының өлігіне толып жатты. Қыс қатты болады бұл өңірде. Қазір де қатты болады. Содан қар қалың жауады. Табиғаты да солай. Ар жағында Жоңғар алатауы бар. Содан бұл өңірде қар өте қалың жауып қалғанда ойбай адамдар түк қалмай қырылып жатыр. Бір ауылдан мысал үшін үштен екісі жоқ екен. Аштан қырылып деген қабар тигеннен кейін мына Алматыдан Талдықорғаннан уәкілдер шығып тексерген. Солардың жазбалары бар архивте. Сонда жаңағы ауылдық кеңестің төрағасына барып өлген адам саны қанша деп сұрайды ғой. Архивте тұр. Аягөздің станциясының бер жағында. Сонда айтады. Енді мынау қар қалың ғой. Өлгендердің бәрін қазының арасында көміп жатырмыз. Жинап. Енді оны мынау қар ерігенін көктемде санаймыз дейді. Қанша адам өлген. Белгісіз дейді. Сырттан босып келгендер бар. Темір жолмен келгендер бар. Темір жолға мініп кетіп қалғандар бар. Ал енді дейді мына қардың асты сол адамның өлігі. Бұл қар ериді сол кезде санаймыз дейді. Сол кезде дейді уәкілдердің жазғанында бар. Қарғалар ұшып келіп жаңағы қарды тырнап тұмсығымен шоқып адамдардың көзін ойып жеп жатыр екен дейді. Мен осындай жан түршігер сұмдық жағдай болған. Тіптен қырғыннан қатты болғаны сондай. Адамның өлігін жинап оны дұрыстап жерлеуді қолға алынбаған. 1933 жылы сол кездегі Қазақстан халық комиссарлары төрағасының орынбасары Тұрар Рысқұлов Сталиннің атына хат жазады. Онда Алматы облысында аз уақытта 2100 үйдің қаңырап, елдің босып кеткенін мысал етеді. Осы жағдайды тыйып, халыққа бейбіт өмір сыйлауымыз керек деген. Алайда бұл хабарлама Сталиннің тарапынан еш қолдау таппаған. Керісінше, советтік большевиктік билік қысымын одан сайын күшейте түскен.
Тарихшылардың есебі бойынша 1916 жылғы үркіншілік 400 мың, 1919-21 жылғы ашаршылық 1400, 1931 жылғы ашаршылық 2 800 000 адамды жалмаған. Ал қазақ жерінің алғашында 2633 километрін басып өткен мына ұзын жолдың астында қанша бабамыздың сүйегі жатқаны бір Аллаға аян. Бейімбет Майлин ол уақыттағы ашаршылық қазақ мәселесін бізге өз шығармалары арқылы қалдырып кеткен. Оның аштық құрбаны, күлпаш, айт күндері секілді шығармалары 20-30 жылдардың суретін дөп береді. Ал Үштөбедегі шовинизм туралы мақаласы қазақ күйінің қара бояуын қалыңдата түсті. Бұның барлығы Бейімбеттің тарапынан халыққа жанашу ретінде жазылғанымен оның азаматтық үніне құлақ асқан үкімет, құлақ асқан билік басшылығы болмады. Өйткені бұларға жана шашал десе бас алатын уақыт болып тұрып, елді мекенге ол жердің табиғатымен, тіршілігімен таныспай жатып, темір жол салу құрылысы мақсат болып табылды. Сол мақсаттарына жету үшін олар жолда кездескен барлық кедергілерді жайпап өтуге тырысты. Күн батыс жақ шеттегі үйдің көлеңкесінде үсті басы өрім-өрім болып, бүкшиіп 12-13 жасар қыз бала мен бір орта жаста әйел отыр. Жүздері сарғылт, көздері ісіңкі. Уф деп күрсінеді, әлденен ойлайды. Айдай әлем қуанып жатқан айт оларға азап секілді. Бар айтатыны, сорладау, сорладығау, ауыл жақтан ақсаңдай басып орта жастағы бір еркек келеді. Киімі алым-жұлым, мойнында дорба. Бәкен қалай, не қалайын сұрайсың, сорлады ғой. Немен, қайтты ма? Қайтты. Көлеңкеге сылқ етіп құлай кетті. Жылады. Ақыр байдың түбі аштан өлер деген осы екен ау. Зейнепше, кірпігі қимылдап жатыр еді, не болғанын білмеймін. Одан өлген шығар. Би ағаң Үштөбе жайлы мақаласын тиісті мекемелер бұны тексеріп, кінәлілер жауапқа тартылуы керек деп айықтапты. Бірақ ешкімге сөгістен асқан жаза қарастырылмаған. Қазір ол кезең пойыздың соңғы вагонындай ұзап барады. Тек біз Мағжан Жұмабаев сенген жас қазақ тарихты ұмытпауы зерттеу керек. Биыл 15 қарашада Бейімбет Майлиннің туғанына 125 жыл толады. Тау алыстаған сайын биіктей түседі. Рас, оның Үштөбеде ұлы шовинизм өршіп тұр деген мақаласы ұрпақ алдындағы зор тұлғасын одан әрі биіктете түсті. Осындай өрлігі үшін ол 1938 жылы халық жауы деп атылып еді.